Сәлем достар. Бүгін сендермен мен Асқар Нұрқасан және қазақша бейне сабақ арнасы. Ал енді бастайық. Бүгін сендерге көрсететін сабағым ол қалай папка, қазақша қалта дейді ғой, соны жасыруды көрсетемін. Ал енді бастайық. Ең бірінші бізге жаңа новый қалта ашу керек. Сосын оның атын өшірсеміз. Сосын перне тақтадағы альт батырмасын басып тұрып 255 тереміз де альтты жіберіп энтерді басамыз. Сол кезде бізде қазір қателесіп кеттім мен, қатыңыздар. Қазір міне альтты бастырып 255 басамыз, сосын энтерді басқан кезде жоқ, менде тағы да осындай карта бар, не папка бар екен. Сондықтан да мен қазір тауып аламын папканы. Күте тұрыңыздар. Міне тұр екен бұл папка. Оны өшіп жоқ, қайтадан сізге көрсем. Жаңаны ашамыз, қалта ашамыз, сосын альтты бастырып 255 тереміз. Сосын ентер. Көрдіңіздер, өзіңізді альт бастырып 255 тергенде біздің папкадағы ат өзінен өзі жоқ болып кетеді. Енді бізге папка осы значокты көрдіңіз ғой, соны жоқ қылу керек. Оны бүйтеміз. Әрбір нені басқан кезде, мушканың шетін, оң жақ шетін басқан кезде сипаттар ол орысша жазылғанда офи деп жазылып тұрады. Соны ашамыз, сосын соңғы теңшеу, ол соңында тұрады, 5-ші ол. Соны ашқан кезде бізде белгішені ауыстыру, значок, перемен, значок деп тұруы мүмкін орысша. Соны басамыз. Сол кезде бізде осылай қалта түренің белгішесін ауыстыру деп жазылып тұрады. Орысша жазылып тұруы мүмкін, мен қазір қалай екенін білмеймін. Осы жерден сіздер өзіңізге жоқ значок таңдап аласыздар. Көріп тұрсыз ғой, көрінбейтін значок таңдап алып, окей батырмасын басып, тағы да окей батырмасын басасыз. Сол кезде бізде жаңағы папкамыз өзінен өзі жоқ болып кетеді. Көзге көрінбей кетеді. Ол тек қана осылай көшіргенде ғана көрінеді осылай. Көрдіңіздер, ол көшіргенде ашылады, кәдімгі папка ашылады, жіберіледі, қалта бос. Енді өшпей. Рахмет тамашалағандарыңызға, көп-көп рахмет. Және біздің қазақша арнасына, қазақша бейне сабақ арнасына жазылуды ұмытпаңдар. Сау саламатта болыңдар.